Бүгінгі әңгімеміз әлемдегі ең үлкен әрі ең қымбат ит жайлы болмақ. Бір қарағанда бұл итті аю немесе арыстан деп қалуыңыз мүмкін. Бірақ бұл арыстан тәрізді жалдары, қалың жүндері бар, өте ірі тұқымды мастиф иті. Тибет мастифі шамамен 5000 жыл бұрын Тибетте пайда болған. Олар Гималайдағы Тибет ауылдары мен көшпелілердің малдарын және мүлкін қорғау үшін күзетші ит ретінде өсірілді. Тибет мастифі ең қымбат ит болып саналады. Қытайлық аукционда Гиннестің рекордтар кітабына енген осы тұқымды күшік $1,5 миллион сатып алынды. Бұл иттер өте тапшы, сондықтан да өте қымбат. Сыртқы түрлері арыстанға ұқсағанымен, олар өте мейірімді, иесіне адал, ал кішкентай балаға қамқор болып келеді. Бойының ұзындығы 66 сантиметрге дейін, ал салмағы 80 килограммға дейін барады. Егер жақсы күтім көрсетілсе, 10-11 жылға дейін өмір сүреді. Бұл иттерде қасқырдың гендері бар. Тіпті бірнеше қасқыр гені бар болғандықтан, Тибет мастифтері биік жерлерде еркін жүре береді. Тибет мастифі күндіз көп ұйықтайды, ал кешке және түнде белсенді түрде өз иесін күзетеді. Тибет мастифін тек жер үйде ғана асырау қажет. Қаладағы пәтер үйлерде асырау өте ыңғайсыз. Неге десеңіз, себебі ол көлемі жағынан үлкен, өте жоғары дауыспен қатты үреді, көп мөлшерде сілекейі ағады, ал іші пысса үйдің астаң-кестеңін шығаруы мүмкін. Ал сіз осындай ит тұқымын асырар ма едіңіз? Арнамызға тіркеліп, лайк басып, комментарийға өз ойыңызды жазып кетіңіз.